Саламатсыздар ма студенттер. Ғылыми зерттеу негіздері пәнінен кезекті дәрісімізді бастаймыз. Дәрістің тақырыбы библиографиямен жұмыс деп аталады. Яғни мұнда жалпы ғылыми жұмыстарды жазу барысында жиі кездесетін библиография деген ұғым бар. Сол библиографиямен жұмыс қалай жүргізіледі, библиографиялық ұғымдар дегеніміз не, оның қандай мазмұны бар, мазмұны құрайды, библиографиялық тізімді құру тәртібі және Қазақстандағы библиография тарихы мәселелерін қарастыратын боламыз. Жалпы библиография дегеніміз не? Яғни бұл гректің библио, кітап, графу, жазамын деген сөзінен шыққан, яғни кітап туралы жазу. Яғни басқаша айтсақ, библиографиялық жаза библиографиялық ақпаратты іздеу, жариялау мақсатында және оны теңестіретін, сәйкестендіретін бағыты, қалпы, құрамы мен мазмұнын ашатын құжат туралы мәліметтерді қамтитын библиографиялық ақпарат болып саналады. Библиографиялық ақпарат құжаттар туралы мәліметтерді жариялау мақсатында іздейтін, біріктіретін, талдайтын, насихаттайтын және пайдаланатын ақпарат болып саналады. Библиографиялық құрал белгілі бір тәртіппен реттелген библиографиялық жазбалар жиынтығы болып саналады. Яғни библиографиялық құралдар негізінен үш топқа бөлінеді. Олар бірінші тізімдер, шолулар және көрсеткіштер. Яғни библиографиялық тізімде отырғанымыз не? Яғни ол библиографиялық жазбалардан тұратын ең қарапайым әдебиеттер немесе деректердің тізімі болып саналады. Библиографиялық шолу деп отырғанымыз ол жаңа кітаптар туралы әңгіме, хабарлама. Ал библиографиялық көрсеткіштер деп отырғанымыз, яғни сыртқы кәдімгі кітапқа ұқсағанмен ішкі мазмұны мүлдем басқа, себебі оларда басқа кітаптар туралы мәлімет беріледі. Олардың құрылысы күрделі, көрсеткіштер мазмұнына сәйкес түрлі көмекші құралдармен жабдықталады. Айталық есімдік, тақырыптық және географиялық атаулар бойынша көрсеткіштер ажыратылады. Библиографиялық тізім бұл қолданған деректемелердің библиографиялық сипаттамасы бар және қорытындысынан кейін орналасатын библиографиялық ақпараттың міндетті элементі болып саналады. Библиографиялық тізімге негізгі мәтінде сілтемелер жоқ және автор мен шынында пайдаланған емес дереккөздер енгізілмейді. Яғни бұл тізім басқаша кейде пайдаланған әдебиеттер тізімі деп те аталады. Сонда библиография деп отырғанымыз белгілі бір тақырып көлемінде белгілі бір автордың белгілі бір шығарылған жарыққа шыққан өнімдерінің тізімі деп те қарастыруға болады. Библиографиялық тізімдерді құру үшін келесі әдістер пайдаланады. Яғни әліпбилік немесе алфавиттік әдіс дейміз, хронологиялық әдіс, жүйелі әдіс және ретті, яғни мәтіндегі басылымның бірінші шығуы, ескертілуі дейді, сол бойынша, реті бойынша орналастырылады бұл тізімде. Әліпбилікті түсіндіретін болса, яғни алфавиттік дейміз ғой, яғни библиографиялық сипаттамалардың қатаң түрде авторлардың және басылым атауларының орналасу бойынша тізілуі. Яғни алфавит бойынша айталық фамилиясынан бастайтын болса, алфавит адам келетін бір шәріптер тізіледі, соның жұмыстардың атары сол адамдардың адам келетін мысалға атымен басталатын авторлар, оның сол жұмыстары, немесе керісінше адам басталатын жұмыстың атауы болса содан басталады. Ал бұл яғни алфавит деп аталады, иә. Басылым атауларының, яғни алфавит авторлары мен басылым атауларының орналасуы алфавит бойынша. Бір автордың жұмыстарының аттары бойынша орналастырады. Фамилиялас авторлардың жұмыстарын жазған кезде бірінші аты жөнінің бірінші әріптері бойынша кетеді. Егер екі фамилия болатын болса, бір фамилия ұқсас, онда сол аты жөні бойынша орналастырады. Бір тізімде әртүрлі әліпбилерді араластыру қажет емес. Хронологиялық ретімен басылым жылдары бойынша, ал әрбір жылда кітаптардың аттары және авторлары бойынша орналастырылады. Жүйелі орналастыру ретінде келесі жамырайтын алфавиттік орналастыру дедім, жүйелі орналастыру дедім, иә. Бұл бойынша яғни жүйелі орналастыру ретінде библиографиялық сипаттамалар білімдердің саласы бойынша немесе жеке сұрақтар бойынша, жекелеген бөлімдер бойынша тақырып немесе жекелеген тақырыптар бойынша орналастырылады. Айталық, сіздерге қажетті мысалға радиотехника саласы бойынша еңбектер қажет болатын болса, бұл радиотехникадан басталатын, яғни физика саласы бойынша жинақталған
жұмыс жасайтын боласыз. Жүйелі бөліктерді қолжазбалы немесе тақырыпты маңызды мәселелердің тарауымен сәйкес орналастыру қажет. Тақырыпқа түгелдей қатысы бар жалпы сипаттың әдебиетін ерекше бөлікке бөліп көрсету керек. Мәтіндегі басылымның бірінші ескертілуі, яғни реті бойынша деп айттым, ретті орналастыру деп отқанымыз, ол да жиі қолданылады, яғни бірақ осы сияқты орналастыру тізіммен қолданудың қиындығы тақырып бойынша материалда осы автордың қай жұмыстарында үзінділер бар екенін тексеру күрделі болып саналады. Осылайша құрылған тізім толық болмайды, өйткені мәтінде ескертілген ғана әдебиет қосылады және басқа да пайдаланған жұмыстар көрсетілмейді. Сол жағынан бұл шамалы оны қабыл өздестіру қиындық туғызады екен. Қолданылған әдебиеттің тізімін құрастыру кезінде жалпы жазбалардың келесі құжаттар топтарын бөліп шығару қажет. Бірінші әдіснамалық зерттеу базасын құрастыратын құжаттар. Айталық, оған жататындар ресми құжаттар, мемлекеттік қоғамдық ұйымдардың, көпшілік қозғалыстардың және саяси партиялардың құжаттарын айтамыз. Екінші, зерттеу базасын құрастыратын құжаттық деректемелер, мысалы статистикалық жинақтар жатады, жылнамалар, тағы да басқа статистикалық органдардың материалдары, хронологиялық ретінде социологиялық зерттеулердің материалдары, тағы да басқалар. Және келесі тақырып бойынша отандық және шетелдік әдебиеттің тізімі. Бұл енді түсінікті. Библиографиялық тізімді құрайды, яғни мына төмендегілер библиографиялық тізімді құрайды негізгі. Бірінші, жеке басының библиографиялық сипаттамасы, айталық кітаптар, жинақтар, авторефераттар, диссертациялар, электрондық ресурстар, тағы да басқалар. Сол сияқты библиографиялық тізімді құрайтын келесі топ құжаттың құрамдас бөлігінің библиографиялық сипаттамасы, мысалға жинақтағы мақала, журнал, кітаптың тараулары, электрондық ресурстың құрылымдық бөлігі болып саналады. Қазіргі кезде енді библиографиялық жазба, библиографиялық сипаттама құрастырудың ережесін жалпы тақырыптары стандарты қолданылады. Мемлекеттік стандартқа сәйкес библиографиялық сипаттаманың құрамы төмендегі элементтер аймағының жиынтығынан тұрады. Мысалы олар бірінші тақырыптың саласы, қай тақырыпқа жатады, одан кейін басылым туралы сала, ерекше деректер саласы, шығу деректер саласы, сандық мінездеме саласы, сериялар саласы, ескертулер және стандарт нөмірі саласы және оның баламасы сияқты болып осындай жиынтықтан тұрады. Так, сонымен енді келесі мемлекеттік стандартқа сәйкес бір автордан үш авторға дейінгі басылымдардың библиографиялық сипаттамасының тақырыбы ретінде бұл жерде бірінші автордың фамилиясы жазылады. Ал кейінгі авторлар және құжатты құрастыруға қатысқан басқа тұлғалардың фамилиясы сипаттаманың тақырыпшасынан кейін көрсетіледі екен. Оны қазір үлгілерін көрсетемін сіздерге. Егер де төрт немесе одан да көп автор болатын болса, онда сипаттама тақырыбы ретінде басылымның атауы жазылып, автордың фамилиясы тақырыпшада беріледі екен. Енді мына жерде вот жаңа айтып отырған библиографиялық жазба үлгілері қалай жазылады. Мысалы, газет мақалалары қалай жазылу керек. Жетістіктер жаңа істердің бастамасы, бұл мақаланың атауы иә. Ол жаңа шыққан мінекей сарыарқа самалы газетінде шыққан 2011 жыл, 15 желтоқсан, 3 бет болып осылай көрсетеді. Сызықша, нүкте, символдарын қолдану арқылы жаңағыдай тіл жақша дейміз немесе ондай қисық жақша, қисық сызықтарды қолдану арқылы тізіледі екен. Келесі мысалы түспектің шетпек күйдің атасы ұлы күйші дейтін мақаласы және бұл тәттімбет ұлы күйші теректер деген мынандай атауы болса, бұл да сарыарқа самалы 94 жыл нөмірі 5 деп бұлда көрсетеді. Самұрат мұнай газ өнеркәсіп экономиканың қозғаушы күші деп мінекей мына жерде бұл екі автор болғандықтан тақырыптардан кейін мен көп кеттім ғой, екі автор болып болса деп тақырыптардан кейін қайтадан қосылып екінші автордан қосылып жазылып тұр. Бірақ басында ең бірінші бірінші автор жазылады дейді библиография тізіміндегі қозғалған кезде. Журнал мақалаларына қараңыздар, мінекей Сағымбаев мысалы мақала, одан кейін мақаланың аты тұр, бейнелеу өнер сабағында мұның бәрі тақырыбы, одан кейін басқарушы мектеп журналы екендігі, оның жылы нөмірі бетсаны көрсетті. Мына жерде де солай, мына екі қос автордың шығарған мақаласы болғандықтан ең бірінші жаңағыдай журналда да газетте де ең бірінші бірінші автор тұр, одан кейін барып қосымша автор несі тақырыптан кейін жазылады. Кітап жинақ тарауларының бөлімдері, яғни айтып отырмыз, бір кітаптың ішіндегі бір тарау бір авторға тиесілі болуы мүмкін. Сол жағдай болған кезде мынадай болып мынадай принциппен толтырылады екен.
Мінекі бірінші мақаланың аты тұр, одан кейін авторы тұр, одан кейін қандай жинақ, қандай шыққан жинақ, оның барлығы жылы мендіре қолыма тиіп. Бір томды басылым беріпті, екі автор болған жағдайда тағы да осылай көрсетіледі. Одан кейін заң шығару материалдары қалай жазылады, жылы, айы, баспасы бәрі көрсетіледі. Баспасы да көрсетіледі, қажет кез келген Электрондық ресурстар неге? Соның кезде білесіздер, библиографиялық жазбалардың қатарында электрондық ресурстар көп қолданылады ғой. Соған байланысты сайттың адресі неге жазылады? Міндетті түрде. Құрылыңыздар. Электрондық ресурс екен тіл жақшада көрсетіледі. Қаласының аты, қай қаладан шыққандығы, сипаттамасы беріліп тұр. Үшінші бізде енді осы библиография тарихы дейтін мәселе бар, мұнда сонымен библиография ең алғаш Грекияда пайда болды. Кітап басып шығару ісімен байланысты әдеби және ғылыми ісімен салалар дамыған. Кейін білімдердің дараланып сала-салаға бөлінуіне байланысты библиография ғылымның жеке бір саласына айналды. Қазақстанда 37 жыл баспа өнімдерінің міндетті данасын бір орталыққа жинау белгіленген болатын, бұл 37 жылы. Осының негізінде баспасөз өнімдерін тіркеу және олардың мазмұнына, ғылыми идеялық мәніне қарай топтастыру жұмыстары жүргізіледі. Яғни басылым түрлеріне, кітап па, мерзімді баспасөз ба, және сыртқы белгілеріне, яғни оған жататын автор, атауы, жарыққа шығару мерзімі, орны және мазмұнына тақырыптық пәндік жүйелі қарай топтастырылған. Яғни сонда библиографиялық жазбаны жасаған кезде басылым түрі, сыртқы белгісі, мазмұны деп оны әрмен қарай жіктейді екенбіз. Қазақ библиографиясы негізінен қазақ баспасөзінің тарихымен тікелей байланысты. Біз өткен сабақта қазақ баспасөзінің тарихын қарастырған болатынбыз, естеріңізде болса. 1900 жылы Қазан қаласында Қазақстан туралы Олег Тұрыптың указатель три журналист статьи и заметок по Киргизах деген көрсеткіші шықты, яғни библиографиялық. Бұл орыс ғалымдарының бірен санын библиография көрсеткіштері. Бұдан басқа да көрсеткіштер шығады, бірақ осы көрсеткіштің өте маңыздылығы сол тұңғыш осы Қазақстан тарихына қатысты көрсеткіш болып саналады. Мұнда сол 19-шы ғасырдағы барлық Қазақстанға қатысты авторлардың әріптік ретімен нелері орналастырылған. Айқап журналының беттерінде жаңа шыққан кітаптар жөнінде хабарлама деректер мен тізімдерді жарияланып тұрды. Оның уақыты 1911-15 жылдарда. 1926 жылы Қазақтың қоғам қайраткері және бірінші библиографы Міржақып Дулаттың екі бөлімді қазақ тілінде басылған кітаптары көрсеткіші шықты. 37 жылы журнал мақалалары мен кітап жылнамалары, 40 жылы кеңес дәуірінде Қазақстанның мерзімді басылымдарының библиографиясы жасалынды. 90-тан кейінгі жылдары республикада библиографиясы өркендей бастады. Соның нәтижесінде көптеген библиографиялық еңбектер жарияланды. Соның қатарында 1957 жылдан бастап арнаулы басылым баспасөз шежіресі, 1971 жылы Қазақ кср-нің кітаптарының жылнамасын шығару қолға алынды және ол шығарылды. Сөйтіп осыны библиографиялық көптеген, библиографиямен көптеген отандық ғалымдар да айналыса бастады. Тарихшы ғалым Сәбитовтің қазақ әдебиетінің библиографиялық көрсеткіші, яғни онда ол 1862-1917 жылдар аралығындағы қазақ әдебиеті бойынша шығарылған еңбектерге көзім жасайды. Қазақ өлкетану библиографиясының бас библиографы Царевтің «Что читать по животноводству» деген 53 жылғы. Несі жаңағы библиографиялық кітап шығады. Ақаштың Қазақстанда тыңайған жерлерді игеру деген 1965 жылы. Қазақ әдебиеті библиографы Нарымбетовтің 4 томдық қазақ әдебиеті көрсеткіші. Тіл білімі саласында Сарыбаевтың библиографический указатель литературы по түркологии деп аталған 89 жылғы еңбегі. Осының барлығы. Сосын авторларға жұмыс құрастырған библиография общество ведов Қазақстана жинағы жарияланды. Жарықбаевтың психология ғылымы бойынша көрсеткіштері Субханбердинаның «Дала Олаяты» газеті, «Қазақ», «Алаш», «Сарыарқа» атты мазмұндамалы көрсеткіштері, орталық ғылыми кітапхананың жаратылыстану ғылымдары бойынша салалық көрсеткіштері, Иванчикованың «Маңғышлақ», Демешеваның «Животный мир Казахстана» деген сияқты
осы библиографиялық көрсеткіштерін атауымызға болады. Мінекей, осымен бүгінгі біздің қарастыруға тиісті мәселелеріміз бойынша негізгі мазмұнға мәселелерге тоқталдық. Енді мына алдарыңызда мынадай сұрақтар беріп тұр. Бекіту сұрақтар ретінде библиографияның ұғымын түсіндіріңіз, библиографияның құру тәртібі қандай, қазақтың алғашқы библиографтары кімдер және олардың еңбектерін атаңыз, библиографиялық каталогтың қалай жұмыс жасалады деген сияқты мәселелерге жауап беріп дайындаласыздар. Және бұны семинар сабақтан әрмен қарай жалғастыратын боламыз. Жақсы, осымен дәріс аяқталды. Сау болыңыздар.